Өзгеде ақпарат. Сыр өңіріндегі Мағжан және Каз еріктестігі цифрлық технологиямен күріш ақтайтын заманауи зауытты іске қосты. Оңтүстік кореялық компаниямен бірлесіп жүзеге асырылған жобаның әзірге Қазақстанда теңдесі жоқ, дейді мамандар. Қалдықсыз өнім шығаратын өндіріс орны туралы тілшіміз айтады. Озық технологиямен жабдықталған жаңа зауыттың қуаттылығы өте жоғары. Сағатына 7 тонна күрішті ақтап шығарады. Бас ерекшелігі қалдықсыз өнім өндіруге бағытталған. Мұнда сыр салысы сұрыпталып қана қоймай, кебегі, күрмегі бөлек жиналады. Заманауи өндіріс орнын Мағжан және Каз еріктестігімен бірлесіп, оңтүстік Кореяның Дэйвон Джейсай компаниясы іске қосып отыр. Осы салада тәжірибесі мол кореялық мамандар бұған дейін әлемнің 80-нен астам елінде күріш ақтау зауытын салған. Цифрлық технологияға негізделген жобаның артықшылығы сұрыптауға түскен әрбір дән монитор арқылы бақылауда болады. Сондай-ақ жұмыс процесін планшет арқылы қашықтықтан басқаруға да мүмкіндік бар. Бұл зауытта қандай да бар, қандай ақау жағдай туып жатса, оны бұзылмай тұрып бірінші қызыл сигналмен өздеріңіз көріп отырған монитордың бізге ескерту береді. Ең бірінші уақытты үнемдейміз, екінші біз қосалқы бөлшектерге ақша жұмсамаймыз. Зауытта ақталған күріштің сапасы әрбір 20 минут сайын арнайы зертханада жіті тексеріліп отырады. Мамандар оң қорытындысын бергеннен кейін дайын өнім нарыққа жөнелтіледі. Біз күріш дақылын толық технологияда өңдеп шығарамыз, яғни сұранысқа байланысты Қазақстанның ішінде барлық қалаларына және ТМД мемлекеттеріне. Цифрлы зауытымыздың бір ерекшелігі күріш стандарттан сәйкес бұзылып бара жатқан жағдайда технологқа айтып, операторға оны автоматты түрде регулировка жасай аламыз. Осылайша Мағжан және Каз еріктестігі Қазақстанда алғаш болып күріш шаруашылығына цифрлы технологияны енгізіп отыр. Қызылордадан Әділбек Жаханов, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.